Сәлем, достар, эфирде Репост. Және оның жүргізушісі мен Назым Қайрат. Олай болса, шолуымызды бастайық. Қазақстан жазушылар одағының төрағасы ақын Ұлықбек Естәулет қазақ тілін білмейтін мемлекеттік қызметкерлерді сынады. Ақынның айтуынша, тіл тағдырын шешетін заңнамалардың ең негізгілері әлі дүбәра күйінде. Тілге қатысты комитеттер мен орталықтар дайындап ұсынған әжептеуір қаулы қарар жобалары бесіктен бел шықпай жатып күзеу түзеуге ұшырайды. Себебі бұл бағдарламалар мен қаулылар қабылданар алдында сараптан өткізетін министрліктердің және үкіметтің қала берді президент әкімшілігі заңгерлерінің қатарында қазақ тілін білмейтін немесе қазақшаға шорқақ мамандар отырады. Бір заң екінші заңның бағын байлайды. Сөйтіп 30 ордан омақасын өтіп 40 қайшыға кездескен әбден түзеліп күзеліп жұлмаланған тіл бағдарламалары мен қаулылардың жобасы алдымен үкімет басшысының соңынан ел басшысының алдына қол қоюға барады. Ал олар жобаның шетінде министрдің 20 шенеуніктің қолдаған қолы тұрғасын соларға сеніп ежіктеп отырмай елге ұлтқа керек құжат деп есептеп тоқтатпай тезірек бекітіп беруге тырысады дейді одақ басшысы. Тіл туралы заңның да олқылықтары көп екенін жеткізді. Сондықтан мұны түземей жатып тілдің қамын жеу бос әурешілік деп пікір білдірді. Жазушылар одағы төрағасының бұл көзқарасын желі қолданушылары да құптап отыр. Жазбасына дұрыс айтасыз, тілімізді дамытуымыз керек деп комментарий қалдырған. Ал мәжіліс депутаты Ирина Унжакова денсаулық сақтау министрі Алексей Цойды сынап тастады. Депутаттың сөзінше министр халықты вакцинациялау жұмыстарын сәтсіз жүргізуде. Тиісінше қауіпті індеттің таралу деңгейі елде әлі де төмендемей тұр. Қызыл аймаққа кірген өңірлердің қатары артып барады. Ал екпені алу үшін халық қайда бару керектігін білмейді. Себебі өңірлердегі емханада вакцина жоқ. Былтыр ФТР сынамасын тапсыру кезінде де осындай олқылықтар туындаған. Министр осыны ескере отырып, алдын ала іс-қимыл алгоритмін құру керек еді, депутат. Бұл ақпаратқа келгенде оқырмандардың пікірі екіге жарылды. Бірі, вакцина коронавирусты жоюға толық кепілдік бермейді. Халық сондықтан да өз денсаулықтары үшін алаңдап отыр. Одан да депутаттардың өздері сол вакцинаны салдырып көрсін деп пікір білдірсе, екінші тарап, расында министрді ауыстыру керек те шығар. Стратегиялық жоспар жасай алатын азаматты қою керек деп комментарий қалдыруда. Түркістан облысындағы Шалдар ауылы жаһандық желіде қызу талқыға түсіп жатыр. Желідегі ағайын ауыл атауын әжуаға айналдырып, елді мекенде қариялар көп болған соң солай атай салған шығар деп пікір білдіруде. Алайда ауыл ақсақалдары мұның шал сөзіне ешқандай қатысы жоқ екенін жеткізді. Олардың сөзіне сенсек, Бәйдібек ауданына қарасты ауыл атауы Ұлы жүздің Сіргелі руының ішіндегі Шалдар руына байланысты қойылған. Тұрғындар бұл атауды өзгертеміз деп бірнеше мәрте оқталғанмен нәтижесі болмаған. Бірақ қазір айтуларына қарағанда ауыл атауын өзгертудің еш қажеті жоқ. Мұнда Шалдар руынан 15 үй ғана бар, бірақ бұл тарихи атау. Ыңғайсыз болса да тарихты жоққа шығаруға болмайды дейді тұрғындар. Мұны Ахмет Байтұрсынұлы атындағы тіл білімі институтының ономастика бөлімінің меңгерушісі Қыздархан Рысберген де құптап отыр. Қазақстанның картасында ру аты беріліп, тарихи атау ретінде қалыптасқан атаулар бар. Мысалы, Найман арық, Сіргелі тау, Қанжығалы төбе деп жалғастыра беруге болады. Бұл бұрыннан қалыптасып кеткен. Шалдар деген кілең шал тұратын ауыл емес. Қалыптасып қалған атау, оған тиісудің қажеті жоқ деп есептеймін. Солай тұрғаны дұрыс. Семейде ірі көлемдегі есірткі партиясы тәркіленді. Семей қалалық криминалдық полиция қызметкерлері мен жылдам қимылдайтын арнайы жасақ жауынгерлері бірлесе өткізген операция нәтижесінде 1,5 центнерден астам кептірілген марихуана мен 10 келі гашиш табылған. Құны 100 миллион теңгеден асады. Жедел іс-шара барысында Семей қаласының 44 жасар тұрғыны каннабис тобына жататын есірткі заттарын сатпақ болғаны анықталды. Сәйкесінше қазір ол қамауға алынды. Қылмыстық кодекстің 297-ші бабының 3-ші бөлігі бойынша сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізіліп жатыр. Күдіктінің мүлкін тәркілей отырып оған 15 жылға дейін бас бостандығынан айыру жазасы көзделіп отыр. Бірнеше күннен бері ақтөбелік тұрғындарға WhatsApp желісі арқылы апельсин мен мандариннен балалар өліп жатыр деген хабарландыру тарауда. Мұны оқып тұрғындардың үрейі ұшып, аталған жемістерден алшақ жүруге тырысқан. Бірақ Ақтөбе облыстық полиция департаменті аталған хабарландырудың шындыққа жанаспайтынын жеткізді. Ал мұндай жалған ақпарат таратқан азаматтар Қазақстан Республикасының заңнамасына сәйкес жауапқа тартылады. Сол себепті қымбатты көрермен қандай да бір ақпаратты өзге біреуге жеткізбес бұрын оның рас өтірігіне көз жеткізіңіз.
Менде әзірге осы желіде белсенділік танытып, қызықты актуалды тақырыптарға пост жазып тұрыңыздар. Біздің көрсетіп қалуымыз әбден мүмкін. Қайта қауышқанша.